Армағайын эфирде аптал сараптамалық бағдарламасы жүргізушісімен Рабиға Бақытжанқызы. Осы аптада елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасы Ұлттық банкінің төрағасы Данияр Ақышевты қабылдады. Кездесу барысында Қазақстан президентіне Ұлттық банктің 2017 жылы атқарған жұмысының қорытындысы жөнінде есеп ұсынылған. Данияр Ақышев елбасыға Ұлттық банктің қазіргі қызметі, ақша несие саясатының басты бағыттары, сондай-ақ еліміздің қаржы нарығындағы ахуал туралы баяндады. Ұлттық банк төрағасының есебіне сәйкес 2017 жылы инфляция деңгейі 7,1% құрап, жыл соңында алтын валюта қорының көлемі 37 миллиард ақш долларына жеткен. Қаңтар айында ахуал оданда жақсара түсті, банктың резервтері тағыда 3%-ға өсіп, 31,7 миллиард ақш долларына жетті дейді. Ұлттық қордың шетел валютасындағы активтері 58,3 миллиард ақш долларын құрады. 2018 жылғы қаңтарда инфляция деңгейі 0,6%-ды құрайды. Бұл біздің биылға белгіленген 5-7%-ға дейінгі аралықты жаңа өлшемімізге еніп отыр, деді Данияр Ақышев. Кездесу қорытындысы бойынша мемлекет басшысы бірқатар нақты тапсырма берді. Осы аптада мемлекет басшысы Нұр Отан партиясының саяси кеңесінің бюро отырысына қатысты. Осы уақытқа дейін атқарған жұмысы үшін Мұхтар Құл-Мұхаметке алғыс айтып, партияның төрағасының жаңа бірінші орынбасары Мәулен Ашымбаевты таныстырды. Мәулен Ашымбаев 1971 жылы Алматы қаласында туған, Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетін бітірген, саяси ғылымдарының кандидаты. Алғашқы қызметін баспасөз және бұқаралық ақпарат министрлігінде бастаған. 2000-2002 жылдары қауіпсіздік кеңесі сараптау орталығының меңгерушісі, Қазақстан Республикасы президенті жандағы стратегиялық зерттеулер институтының директоры, 2006-2011 жылдары Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігі басшысының орынбасары, 2016 жылғы 26 наурыздан бастап 6-шы сайланымдағы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, халықаралық істер, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрағасы қызметтерін атқарған. 2016 жылы Транс университетінің, яғни жанындағы Флетчер атындағы құқық және дипломатия мектебін бітіріп, халықаралық қатынастар магистра дәрежесін алған. Мемлекет басшысының жарлығымен Мұхтар Абрарұлы Құл-Мұхамет Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты болып тағайындалды, деп хабарлайды Ақорданың баспасөз қызметі. Айта кетейік, Мұхтар Құл-Мұхамет 2016 жылдың мамырынан бері Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары қызметін атқарған еді. Бұл орынға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің бұрынғы депутаты Мәулен Әшімбаев тағайындалды. Мұхтар Құл-Мұхамет 12 желтоқсан 1960 жылы Қытай Халық Республикасы Шәуешек қаласында дүниеге келген. Қазақстан Республикасы мемлекет және саясат қайраткері, тарих ғылымдарының кандидаты, заң ғылымдарының докторы, профессор, Нью-Йорк ғылыми академиясының толық мүшесі, Қазақстан Республикасы әлеуметті ғылымдар академиясының академигі. Шымкентте де Литва Республикасының елшілігі бар. Еліміздің 8 облысына орналасқан құрметті консулдықтардың мақсаты екі ел арасындағы көпір қызметін атқару. Облыс әкімі Жансейіт Түймебаев Қазақстандағы Литваның төтенше және өкілетті елшісімен кездесті. Басқосуда талқыланған мәселелер қандай? Оңтүстікке тағайындалған Литва консулы кім? Толығырақ келесі бейнематериалда. Казахстан далек от заурядности и за богатейшей историей между двумя нашими народами. Казахстан стал второй родиной для сотни тысяч литовцев. Облыс әкімімен бас қосқан жиында консул тебірене сөз алды. Шымкенттің болашақта Алматы мен Астананы басып озып, еліміздегі ең үлкен қалалардың біріне айналатынына сенім білдірді. Сөз соңында өзінің орыс тілінен сабақ берген ұстазы Шымкенттен болғанын да айтып қалды. Видимо, это послужило основной причиной, почему СКАТ выбрал штаб-квартиру именно здесь, в Шымкенте. Ну и, наконец, как можно обойти стороной такой прекрасный город, когда первая учительница, моя первая учительница русского языка была родом из вашего города?
Облыс әкімі Жансейіт Түймебаев мәртебелі қонақтарға өңірдің экономикалық және инвестициялық мүмкіндіктер мен транзиттік әлеуеті жайлы сөз қозғады. Қазақстан мен Литва Республика арасында өзара тиімді серіктестік орнатылғанын да жеткізді. В основном центре. В связи с этим я хотел бы сказать, что Южный Казахстан самый крупный регион по численности населения. Басқосудан кейін қос тарап Литва Республикасының құрметті консулды орналасқан кеңсенің тұсауын кесті. Құрметті консул болып тағайындалған Мамадияр Қадырбековті жаңа лауазымымен құттықтап ісіне сәттілік тіледі. Консулда бұл жауапкершілік жүгінің ауыр екенін сезінетінін, екі ел арасындағы берік көпір болатынын айтып, уәдесін берді. Осындай сізді почетный консул, Евросоюзный почетный консул. Литовский республикасын почетный консулы боласы деп ұсыныз бергеннен кейін, мен оған өз разылығымды бергем. Енді бұнда қандай мақсат? Біріншіден, біздің президентіміз айтқанда, біздің экономикада ең дүниеде алдыңғы технология, инвестиция тарту, технологияларын тарту. Екі күндік жұмыс сапарымен өңірімізге келген Балтық жағалау елінің делегаттары индустриалды аймақтың жұмысымен танысты. Түркістан қаласындағы Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейін аралап, іс сапарын аяқтады. Лаура Сарман, Дильшат Адашев, Нар Ньюс. Егер қалаға қарасты төрт әкімнің есебіне бара алмай, қалып қойсаңыз бөлім башыларының қабылдауын жіберіп алмаңыз. 29 қаңтардан бастап, қалалық бөлім жетекшілері тұрғындардың сауалдарына жауап беруді бастады. Бұл қала башының есебі алдындағы әкімге сұрақ айдарына көп сауалдың түсуіне байланысты қолға алынған бастама. Алғашқы кездесуді Шымкент қалалық тұрғын үй коммуналдық саласы бөлімінің басшысы Нұрлан Бектұрсынов бастап беріп, тұрғындардың мәселелерімен етене танысты. Коммуналдық салаға қатысты өзекті мәселеміз көп деген тұрғындар шенеунікті сұрақтың астына алды. Сұрақ қойын, содан кейін мына кезек-кезекпен мына жердегі очередь бойынша сұрақ қоямыз, жарайды ма? Жолдар шөп басып жатыр, соны неге болды? Аяғына дейін бітірмеді, соны бітірсін. Әдетте жұмыс орнына барсаң таппайтын, бүгін ертең деп ұстатпайтын шенеуліктермен ұйымдастырылған бетпе-бет кездесуге тұрғындар көптеп жиналған. Бұл коммуналдық салаға қатысты өзекті мәселелердің өршіп тұрғанынан хабар берсе керек. Бірақ көгілдір отын, электр жарығы, ирригация, абаттандыруға байланысты сұрақтарын қойған тұрғындар сала басшысының жауабына көңілі толмағанын айтады. Ал мына жерде абызы, мынау сөйерде берілген абызы тұр. Барлық документациясы мынаның ішінде. А бірақ халықты бір нәрсе орындалған жоқ. Ақтаспыр мөлтек ауданының тұрғыны Әбдіқадыр Жанаділев бірнеше жылдан бері газдың әлегімен жүр. 2012 жылдан бері Абай ауданы Шымкент қалалық әкімдігіне бірнеше рет арызданып, 6 жылдан бері ақжағалылардың жалған уәдесінен шаршадық. Енді әрекет болмаса әкімдік алдында аштық жариялаймыз деп отыр. Бірінші жазылған хатта 2012 жылы проектке берілді дейді. 2012-ден бері әлі проектте жүрміз. Ал енді міне бүгінгі кешегі берген қатты, мынау айтады, агресс салынып жатыр дейді. Агресс салынып жатыр дейді, біз дейді ақшаның бәрін сояққа бөлеміз, ол сояққа кетті, сендерге ешнәрсе жоқ. 2013 жылы облыстық әкім Асқар Мырзахметов сол жерге халықтың бәрін жинап барып, міне 2015 жылы сіздерге газ беріледі деген. Міне біз күтіп жүрміз. Келесі қандай қадам жасайсыздар? Енді мен әзірге әкімнің айтуы бойынша, осылардың мәслихаттары бойынша халықты көтерілмесін. Айналайын күтіп отырыңдар. Әз ғана сабыр етіңдер, сабыр түбі сары алтын. Болмаса халық барып, әкімнің обласы әкімнің алдына барып отырамыз. Жемейміз. Астық жариялаймыз деп отыр.
Тоғыс мөлтегі ауданнан келген бір топ тұрғындар сапалы электр жарығына мұқтаж біз дейді. Тоғыс станциясының үстінен өтетін электр желісі ауырайы құбыла қалса жиі өшеді екен. Қала берді кеңес уақытында қойылған газ тарту бекетінен көгілдір отын тұтынып отырған тұрғындар газ қуатының төмен екенін айтады. Ол трансформаторымыздың желісі Тоғыс станциясының үстінен өтіп, күнде қорытылып жел тұрғанда өзгеретін болса, біз сіздердің сілектеріңізді қырып тастаймыз. Газ өте төмен, дәл мына қазіргі суықта біз көмір жағамыз. Осы тоғызды тұрғын алабы бойынша жоба жасалынды, жобасы жасалынып, сараптамада алынды. Қазір оны, анау неге, аблау бюджеттің несіне нақылауына ұсыныс жасаймыз электр жарық бойынша. Электр жарық бойынша. Екінші газ бойынша зерттеу жұмыстар жасайық, себебі оны бір кезінде мемлекет тарапынан жүргізілген, оны қосымша мәселе қарастырды. Шешімін күткен мәселеміз көп, айтарымыз бар деген ақсақалдар тіпті зал ішіндегі микрофонға таласып, бір-біріне дауыс көтеруге дейін барды. Сонда халық тек алдауға болғанын сонда, мен 11 жылдан бері әлі проект, қашан бітеді сол проект? Сонда оралмандарға бітпей қалады, өтуге болмайды, ал халыққа ақшаны алып кетіп болады ма? Тоқта! Билікке келген әр әкім әртүрлі уәде береді. Ол қызметтен кетсе, ісіміз аяқсыз қалады. Жаңа басшы мәселемізден хабарсыз болып шығады дейді жиналған тұрғындар. Осыға дейін әкімдіктің табалдырығын тоздырып шаршаған ақсақалдар арқалап жүрген арыздарын мінберге көтеріліп, сала жетекшілерінің өз қолдарына тапсырды. Біздің шағын ауданымыз жанында шекарадас бірінші Бозарық шағын ауданы шекарадас шекарасы. Бұларға 13-ші жоспарсыз 14-ші жылы газ болған. Біз 15-ші жылдан бері сол газ мәселесінде қап жазамыз. Бірақ оған ешқандай жауап, қанағаттанған жауап жоқ. Ал егерде сіздің қоғамдық көлік пен жол саласына қатысты сауалдарыңыз болса, 30-шы қаңтар күні сағат 15:00-де Әл-Фараби ауданы әкімдігінің үлкен мәжіліс залында жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары саласының басшысы сұрақтарыңызға жауап беретін болады. Жұлдыз Жасұзақ, Дилшат Адашев, Нар Ньюс. Қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі жақсы жұмыс істесе де, халықтың көңілі неге толмайды? Қаланың тұрғыны Оңғар Кенжеевтің айтуынша, оның себебі сала мамандары мердігер мекемелердің кемшіліктеріне көз жұма қарауында дейді. Облыс орталығында кезекті қоғамдық қабылдау транспорт бөліміне де келіп жетті. Бөлім басшысы Қуатжан Жұматаев бір күнде 40-тан астам адамның сұрағына жауап берді. Қайнарбұлақ саяжайының тұрғыны Жұмагүл Файзулаева бір қауым елдің арзын арқалап келіпті. Саяжайға қоныстанғандардың алды 20 жыл бұрын көшіп келсе, әлі күнге дейін ахуал жақсара қоймағанын айтады. Жазда шаң жұтып, жауында балшыққа бататын тұрғындар көшелеріне өздері тас төсеп, күнелтіп келеді. Ал қоғамдық көлік жайы айта-айта жаға ауыртқан мәселе. Бір өтініш тағы да 17-б сағат 7-ден кейін жүрмей қалады деп Достық районының жаңа бір апай келіп, бала сауырлады деген сұрошын онында айтып кетті, онында айтып өтейін. Енді осы автобус біздерге 4 күн жүргенде мен мәселе шешіледі. 4 күн жүрмесін, 2 ай жүрсін, емесе пастаян жүрсін, біз қалаға неге кірдік? Өзбекстаннан отаным деп оралған қандастар қоныстанған мекеннің мәселесін шешуге бөлім басшысы уәде берді. Шағалта аз төсеп, транспорт мәселесінде қарайтын болды. Бірінен бастап жүретін болды, бірінен бастап эксперимент ретінде бір 15 күн жүреді. Өз-өзін ақтап, яғни дегенде өз көрсетіп не алатынсың. Сонымен қатар сіздерде 105-ші бағыт жүріп жатыр. Тұрғындардың басым бөлігі автобус жол мәселесімен келсе, енді бірі ірі құрылыс жүргізіп, дұрыс жоба жасамаған мердігердің жұмысын сынға алды. Айтуынша, компаниялар бөлімінің жұмысына нұқсан келтіріп, кесірін тигізіп жатқан көрінеді. Бұл не деген сұмдық деп айттық енді. Мердігерге де айттық. Ол кісі айтады, план сөйерге келіп тоқтаған дейді. Ол кімнің қандай, қалай ойланған план бұл, мен түсінбеймін мен. Проекті кім істеді бұны? Сіздердің мына участоктеріңіздің үстінен басып өтті. Госакты бар, 3-4 участок разрешение берді, сөйерді, өте берді. Өтті ары қарап. Бірақ жолды саған жоқ, 500-600 метр. Қоғамдық қабылдауға келген енді бір азаматтар күні кеше 52 адам қайтыс болған автобус трагедиясы жайында сөз етті. Екінші сауал. Қазір
автобус жанып 52 адам кайтыс болгандан кийин ГАИ автобустарды текшерип жатты. ГАИ конечный бекетин текшерсе, олар адамдардын акчасын алып, бекетке жеткизбей зорлап таштап кетип жатты. Демек оларды автобус текшерүүдөн өтпөйдү. Кени менен сону биле туруп, калай олар адам тасып жүр. Сіздер жақсы жұмыс істейсіздер, бірақ халықтың көңілінен шықпай жатсыздар, дейді Оңғар Кенжеев. Қала тұрғыны бұл жайтқа мердігер мекемелер кінәлі деп санайды. Жүретін жол салып бердіңіз, оңды рақмын. Оңында бас жағы бар, ақыры жоқ, 70 метр жетпей жол тоқтаттыды, оңында қабылдап алдыңыз. О жолыңызда қазір таңда опырылып, асфальт жоқ болып кетіп отыр. Балдар ойнайды анау. Жүріп барады. Мен айтам балдарға, аяқтарыңды қалталарыңы салып жүріңдер, мына көкелеріңді сап берген асфальт деп отырмын. Көкелерің ақшасы кетпесіндер дедім. Үшіншісінде және сіздерге айтайын. Мына Көктөбе көшесінде тас төгіп жармысын алып барып, жармысын жетпей қалған көшесінде күні кеше мына Еңбекші ауданының әкіміне рахмет. Мына бірігіп жүріп Көктөбе көшесінің сіз тастамаған, анау отаулардан қабылдамаған, фирмадан қабылдамаған көшеңізге Еңбекші ауданының әкімі сол фирмалардың арқасын жауып тастапты. Жол азабын әліден тартып келетін шаңырақ елді мекеннің мәселесін арқалап келген ауыл бейінің сұрақтарына бөлім басшысы жіктеп жауап берді. Ахмет Байтұрсынов көшесінің көктемге қалпына келетінін айтып, кешкі 18:00-ден соң қозғалысын тоқтататын нөмір 16 автобус мәселесінің де шешетінін айтып, көптің көңілін уақытша болса да жайландырып тастады. 12 көшеге биыл біз сметаға істеуге жоспарымыз да бар. Смета істеп арқылы оны асфальт төсеуге жоспарымызда бар. Мен жауабына дұрыс жауап бердім ба бүгін, Оңғар бүгін? Өзіңіз талай келесіз, талай кабинетке келесіз. Шымкент қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміне арызы мен шағымын, талабы мен тілегін айту үшін 40-тан астам тұрғын келген. Олардың 90% қалаға шалғай жерде тұрады. Жиында жолаушы тасымалымен айналысатын компаниялардың басшылары жеке-жеке сұралып, тұрғындармен тікелей байланыс орнату міндеті жүктелді. Тіпті кейбір компания басшыларына бөлім тарапынан соңғы ескерту жасалды. Лаура Сармада, Занабдиев, Нарньюз. Қоғамды қабылдауға келген тұрғындар бір-біріне жұдырғала жүгірді. Достық мөлтек ауданының тұрғындары өзірі кінәлі азаматты іздеп, заңсыз баспаналы болдың деп бір-бірін айыптады. Тұрғын үй алу үшін лауазымды тұлғаларға ақша берсең, кезегіңді жылжытып, әп-сәтте пәтер алуға ықпал ететін де жасырмады. 2007 жылы Шымкент қаласында 8 көпқабатты үй пайдалануға беріліп, 1000-нан аса азамат пәтерлі болды. Статистикаға сүйенсек, қоныс тойын тойлап, қуанышқа кенелгендердің басым бөлігі үй кезегіне 2005 жылы тұрғандар. Ал қазір шаһарда баспана кезегінде 34 мыңға жуық азамат тұр. Осыдан ақ миллионды қаламызда тұрғын үйдің мәселесі өзекті екені түсінікті болар. Шымкент қалалық тұрғын үй қатынастар бөлімінің қабылдауына келген 6 перзенттің анасы Қантгүл Бейсебаеваны баспана жайы мазалайды. Достық мөлтек ауданының тұрғыны кезінде уақытша баспана алған жанұяның бірі. Айтуынша пәтер әбден тозған, жөндеуді қажет етеді. Мемлекеттің меншігіндегі баспананы ретке келтіруге қаржының жоқтығы қол байлау. Балаларым ескі үйде ауру тапты, шұғыл көмек керек дейді. Мен 6 бала шаған асырап анам. Мен да қазір. Сіз көріңізші үйге бар. Бір күн қонып көріңізші. Қырқ аяқта тышқанда сіздің қойныңыздан жүреді. Ал сақтықта қорлық жоқ дейді. Сақтанасың, құлорлайсың, басқа қыласың, жоқ ол нәрсенің бәрі. Ал қолына құжатын арқалап келген қала тұрғыны Сайдыңгүл Асанова баспананы заңсыз иемденушілер қатары көп дейді. Тіпті ашуға болыққан тұрғындар бір-біріне қол көтеруге дейін барды. Жалғызың аты шықпас, жаяудың шаңы шықпас деген жалғыз өзім қашанғы жүгіре берем. Қолымда құжат, бірақ ешқандай шешім болмайды, нәтиже жоқ. Айтыңызшы бізге, міне достық шағым ауданында жалғыз бұл емес, тағы бір-екі үй бар. Мен алып келем оны алдыңызға. Мына бірақ мына Есекенова дегенім барлық құжатым менде. Барлық.
Өйткені бұл құжаттармен мен милицияда танысқам. Бізге дейін болып кеткен нәрсе. Жаңағы заңды аққарасын, оны сот шешет. Заңды заңсыз емес ба? Ал зейнеткер Қызайым Орманованы ауыр халде жатқан қызының ахуалы алаңдатады. Жақында ғана асыраушысынан айырылған қызы аурухана төсегіне таңылса, шейттей балашағалар ескі балабақша ғимаратын паналаған. Орманова Нағима деген қыз, жолдасы осы 20 күннің көлемі болып жол апатынан қайтыс болып кетті. 5 баласы бар. Кішкентайы 1 жастан енді асты, үлкені 11-ші класс оқиды. Олар Бозарлы елдің мекеніндегі ескі садиктің ішінде тұрады. Тыңдап отырсыз ба? Естіп отырсыз ба? Дұрыс түсіндіре алып отырмын ба? Жылап қалайын деп тұрмын. Мен сол қыздың анасымын. 5 бала осы биыл көктемде далада қалады. Мен не істеймін, қандай көмек бересіздер, мен сол үшін келдім. Ертең таңертең келіңіз фронт офиске, қабылдап көрейін, құжаттарын тексерейін, шешесінің құжатын алып келсін. Бәрін алып келдім. Қазір енді бұл жерде портал жоқ қой, тексеріп бере алмаймын. Жұмысқа келіңіз, тексеріп көрейік. А ол қыздың өзі келу үшін тұра алмайды. Тұра алмайды, келе алмайтын болса жаңа қызы бар деп отырсыз ғой, қызы өзіңіз келіңіз, құжаттарын алып келіңіз. Жаны жомарт азаматтар көмекке мұқтаж отбасы мүшелеріне жәрдемдесіп, сауабы мол игі іске атсалсыңыз. Тұрғын үйге мұқтаж жандардың ахуалымен арнайы танысып, жаңалықтарымыздың келесі сандарында бейне материал әзірленетін болады. Ал 2 ақпан күні Әл-Фараби аудандық әкімшілігінде өтетін қоғамдық қабылдауда білім саласына қатысты мәселелер тыңдалынатын болады. Жұлдыз Жасұзақ, Дилшат Адашев, Нар Ньюс. Шымкенттің де өз Арбаты болады. Бүгінде Арбаттың жобасы әзірленіп, облыс әкімі Жансейіт Түймебаевтың мақылдауына ұсынылған. Осыған орай аймақ басшысы жұмысшы топпен бірқатар көшелерді аралап шығып, демалыс орнының қайда орналасатынын нақтылап берді. Келешекте Қошқар ата бұлағының бойы мен Бекет Батыр Асанбай Асқар бейбітшілік көшелерінің бойында Арбат мәдени демалыс аймағы орналасады. Облыс әкімі Жансейіт Түймебаев бекітіп берген көшелерде енді түрлі өнер адамдары бас қосып мәдени тынығу мекеніне айналдыратын болады. Шымкент қаласының бас жоспарына енген өзгерістер жайын баяндаған облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасы басшысының орынбасары аталған көшелерде жол қатынасын реттеу жұмыстары басталып кеткенін айтты. Жол қозғалысын несін реттеу керек, өрдердің бәрін жауып тастасақ не болады? Сонда мәселе қаралып отыр несін. Қазіргі бастамасы, енді міне жобасы бірінші осы Асқаров пен солына Бейбіш көшесінен бастайын шығармыз. Бір қатып қалған жобасы жоқ сол. Былай қалай басталған екен өзі ары қарай корректировка жасалына береді. Баспасөз мәжілісінде талайдан түйіні тарқатылмай келе жатқан Зеленая Балка, ескі қалашық шағын аудандары мен теміржол вокзалы маңының ахуалы да сөз болды. Аталған аймақтарды қалыпқа келтіру ісі сәулетшілердің өздеріне де арман, ойға алған жоспардың іске асуына кедергі де аз емес. Наша мечта вот областной архитектуры это вот Зеленую Балку. Сәулетшілердің қазіргі арманы Зеленая Балка шағынаудан көшіріп, онда жайлы атмосфера қалыптастыру. Сонымен қатар Төле би көшесімен теміржол бекетінің маңын қалыпқа келтірсек дейміз. Бірақ бар шаруа қаржыға келіп тіреледі. Өздеріңіз білетіндей, ол аймақтарда көптеген тұрғындар қоныстанған, заңдылық тұрғысынан да шешілетін мәселелер көп. Облысымызда жалпы 842 елді мекен бар. Тек 2017 жылы 410 заңсыз құрылыс жұмыстарын жүргізгендер анықталған. Оның ішінде бүгінде 138-і заңды шешімін тапса, қалғаны ретке келтіру үстінде. Десе де құрылысты бастағанда заң талаптарын өрескел бұзушылар қатарда көп көрінеді. Бұзу емес оларды. Шамамыз келсе ол заңдастыру. Олардың көбісі. Былай келетті мысалына қабылдау ақты жоқ. Әйтпесе бір басқа да бір құжаттамасы жоқ. Бір талаптары келмейді. Соларды реттеуге не қыламыз. Екіншімде қызылсыздыққа өтіп кеткендер болады мысалы. Ол қызылсыздықтарды ол білмегенде мысалы бұрын өткен. Мысалы енді несін жер телімінің несі бір 2 метр кіріп кеткен болса, біз ол мысалы 2 метрін бері қарай абаттандыруға беріп, қалғандарын жекеменшік сала бер деп сондай бір жолдары көп оны шешуге. Айта кетейік, 2017 жылы басқарма тарапынан 30-дан астам сәулеттік жобалар әзірленген. Соның ішінде Ордабасы тарихи мәдени қазығұрт этнографиялық кешені мен Шымкент қаласының ескі қалашық қорған салу ісі шаһардың шырайын аша түсетін жобалар қатарында. Қасым Хабибұлаұлы, Дастан Авдиев, Нар Ньюс.
Қымбатшылық балабақшаға да жетті. Облысымыздағы барлық балабақшалардың төлемақысы қымбаттайтын болды. Сала мамандары төлемақы көтерілуінің нарықтағы бағаның өсуімен байланыстырып отыр. Ал бұл жаңашылықта тұрғындар қалай қалдап жатыр? Бірге көрейік. Таң атуымен таласа балаларын бақшаға тасумен әлек болатын ата-аналардың қалтасы тағы да жұқаратын болды. Бұған дейін бір баласы үшін мемлекеттік балабақшаға айына 7000 теңге төлеген ата-аналар енді 2018 жылдың қаңтар айынан бастап 9171 теңге төлейтін болады. Бұл максималды төлем түр емес, баланың жас ерекшелігіне қарай төлемақы мөлшері де арта береді. Мәселен, 3 жастан 7 жас аралығында балаларыңызға 11000 теңге төлем жасауыңыз тиіс. Яғни балабақша төлемі бірден 2000-ға артқан. Жалпы мынау оқушылардың, балабақшалардағы балалардың төлем ақысы ата-аналардың Қазақстан Республикасының үкіметінің 499-шы қаулысының негізінде балабақшаға баланың тамақтануына кететін шығын ата-ана есебінен 100% төленеді деп көрсетілген үкіметтің қаулысында. Яғни мемлекеттік балабақша болсын, жекеменшік балабақша болсын, балаларға төленетін төлемақы ол мұғалімдердің айлық жалақысы емес, ол балабақшаның ғимаратына кететін ұстап тұру қаржысы емес, ол таза балалардың тамағына кететін қаржы. Яғни бұл Шымкент қаласында соңғы рет осы тамақтың бағасы 2015 жылдың 15 қарашасында ауыстырылған болатын. Балабақша ақысын қымбаттатуға шешім қабылдаған жоғарғы билік өкілдері әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылардың сәбилеріне жеңілдік қарастырмаған. Олар да ай сайын 9 бен 11000 теңге көлемінде төлем жасаулары тиіс. Осы мәселеге қатысты қоғам мүшелерінің пікірін білгенді жөн санадық. Қымбаттаған болмайды ғой. Жағдай көтермейді мысалға көп адамның да. Бір үйде қанша бала барады сіздерде? Бір үйде бір бала барады. Халықтың несі сәл арзан болған жақсы ғой бәрібір. Екі бала бар. Енді көтерілгеннен былай да енді бәрі пенсия көтеріліп жатыр дейді, айлық көтеріліп жатыр дейді. Соған қарап оларда көтеріп жатқан шығар, енді бірақ оған қарағанда продукт қымбаттап жатыр. Барлық нәрсе қымбаттап жатыр. Мен оны келісіп істейді ғой паун деп ойлаймын. Енді көтерілген әрине ешкімге ыңғайлы емес. Төмен болса жақсы болатын еді. Бізге ол жағдай қат көтермейді енді. Қымбаттайды, любойына қымбаттан. Біз ішінде істемейміз. Қымбаттата береді, бізден сұрамайды. Қалта көтерсе береміз, болмаса қоя саламыз. Бүгінде Шымкент қаласында барлығы 439 мектепке дейінгі мекеме болса, оның 88-і мемлекеттік, ал қалған 351-і жекеменшік балабақшалар. Балабақшаны төлемақысына қатысты өзгеріс осыдан 2 жыл бұрын, 2015 жылдың 15 қарашасында нарықтағы азық-түліктің бағасының өсуіне байланысты өзгертілген. Бұл жолы да сол нарықтағы баға төлемнің артуына себеп болып отыр. Сала мамандары алдағы күндер арнайы төлемақының артуына байланысты ата-аналарға түсіндірме жұмыстарын жүргізбекші. Нәтижесі уақыттың еншісінде. Қалған мәселені алдағы уақытта арнайы зерттейтін боламыз. Ал әзірге балаңыз сапалы тамақтансын десеңіз, қалтаңыздан қосымша ақша шығарудан өзге амал да табылмай тұр. Мадина Баймахамбетова, Дастан Абдиев, Нар Ньюс. Ордабасылық тұрғындар үшін қуанышты хабар. Биылдан бастап ордабасылық ағайын отын жарып көмір тасымайтын болды. 2018 жылда ауданның қос бірдей елді мекендері газбен толық қамтылмақ. Ол үшін жергілікті бюджеті 2 миллиард теңгеден астам қаржы қаралып қойыпты. 2017 жылдың есебін берген Ордабасы ауданының әкімі Рашид Қайыпжановтың тұрғындар алдындағы кезекті кездесуіне әріптесім барып қайтқан еді. 90 мыңнан астам тұрғыны бар Ордабасы ауданының әкімі Рашид Қайыпжанов 2017 жылды қорытындылап, тұрғындар алдында есебін берді. Өткен жылдың тамыз айында ғана аудан әкімі лауазымын иеленген шенеунік жарты жылда халықтың тыныс-тіршілігімен танысып та мәселесіне үңіліп те үлгерген сыңайлы. Жарты сағатқа созылған баяндамасында жыл бойы атқарылған жұмыстарын жіпке тізді. Жергілікті бюджет есебінен 30 елді мекенде сумен жабдықтау және су жүйесінің жұмыс істеуіне 162 миллион 749 мың теңге жұмсалды. 19 миллион 352 мың теңгеге Жеңіс, Қызылжар, Ордабасы ауылдарындағы мембрандық қондырғылары ағымдағы жөндеуден өтті.
11 миллион 720 мың теңгеге 28 елді мекеннің ауыз су жүйелеріне конденсаторлық электронемдеуші қондырғылар орнатылды. Жусансай, Арыстанды, Боролдай елді мекендерін ауыз сумен қамтамасыз ету мақсатында облыстық және аудандық бюджеттен есебінен 14 миллион 800 мың теңгеге жобалық сметалық құжаттамалар әзірленіп, сараптамадан шықты. Республикалық бюджет қаржыландыру үшін өтінім берілді. Аудан әкімі Рашид Қайыпжанов көгілдір отының осы жылдан бастап таратылатындығын айтып тұрғындарды қуантып қойды. Биыл Теспе, Ықылас Темір елді мекендерін газбен қамту көзделсе, келер жылдан бастап Ордабасы ауданының орталығы Темірланға тартылмақшы. Ол үшін жергілікті бюджеттен 2 миллиард теңгеден астам қаржы қаралған. Баяндама аяқталысымен жарыс сөзге жазылған еңбек ардагері Қойшыбай Көлбайұлы Ордабасы ауданын республикадағы нөмірі бірінші аудан деп бағалап, бірнеше ұсыныстарын да жеткізді. Ал енді ереке, сіз жақсы білесіз, біздің Темірлан Ордабасы ауданы енді Қазақстандағы номер бірінші аудан ғой. Төрт өзен өтеді. Өзіміздің су қоймамыз бар, өзіміздің ерекше климатымыз бар, өзінің микроклиматы бар. Жеміс жидек өсіруге, әсіресе овощ дейміз ғой, көкөніс дейміз ғой. Соны өсіруге енді Құдайдың берген бір ерекше климаты бар. Бірақ сол өндіреміз ау, соны өңдейтін шесі жоқ та, памирен өндіреміз, өткізетін жер жоқ. Ордабасы ауданының әкімі Рашид Қайыпжановтың есепті кездесуіне арнайы қатысқан облыс әкімі аппаратының басшысы Әуелхан Тұрғынбеков өз сөзінде өткен жылдың облыс үшін жемісті болғанын атап өтті. Ауыл шаруашылығы саласын, өнеркәсіп саласын дамытуды қолға алу керек. Бұл бірінші кезекте жаңа жұмыс орындары. Мына бір индустриалды аймақ бар, бір өндірістік аймақ бар. Сол аймақтардағы жерлердің біразы әлі де бос. Сол жерге инвесторлар тарту мәселесімен айналысу керек әлі де. Мәселен, Қазақ-Түрік бірлескен индустриалды аймағында 28 гектардан астам жер әлі де бос тұр. Бір жарым сағатқа созылған есепті кездесуге жиылған тұрғындар 10 жылдап үй кезегін күткен көп балалы және жалғыз басты 28 ананы баспанамен қамтамасыз еткені үшін де өз әкімдеріне алғысын айтты. Еңбекқор талапшыл деп бағаланған әкімнің тазалыққа мән бергеніне де дән риза. Бұл кісінің несі ең бірінші тазалқы, Құсман қалқында тазалқы өте зор, жұмыстар жүріп адыр. Бүгін мынау аудан әкімінің ел алдындағы, аудан тұрғындарының алдында берген есебі қанағаттанарлық деген баға алды. Оның себебі өткен жылы аудан көлемінде өте игі істер ашылып, ол халықтың игілігіне жұмсалып атқан. 2017 жылды қорытындылаған Ордабасы ауданының әкімі Рашид Қайыпжановтың есепті кездесуіне жиылған тұрғындар оң бағасын беріп тарқасты. Аудан басшысы тұрғындарды жұмылған жұдырықтай бірлесе бірлікте қызмет етуге шақырды. Қасым Хабибуллаұлы, Руслан Насиров, Нар Ньюс. Осы аптадағы аудан әкімдерінің есептік кездесулерінің толық нұсқасын телеарнамыздың жексенбі күні 20:00-22:00 эфирге шығатын әкім сағаты хабарынан көре аласыздар. Әкім қараларға айтылған сөзді білеміз. Тұрашбеков түлкібастық тұрғындар алдында есеп берді. Нұрбол Әбсәттарұлының халық алдында алғашқы емтиханы қалай өтті? Жыл соңына дейін жұмыс атқаратын боламыз. Аудандық бюджетке. Есепті кездесу барысында тұрғындар Түлкібас ауданының бірнеше елді мекенін бойлай ағатын Арыс өзеніне байланысты мәселе көтерді. Мынау Сібір жарасының ошағы бар. Соған 25 метр ғана қалған Арыс өзенінің несі, арнасы. Ауданның тарихи атауы қашан қайтарылды? Есепті жиынға қатысқан экс-әкім Әуелхан Тұрғынбеков жаңа әкімнің жұмысына қандай баға жасады? Әуелхан Тұрғынбеков осы жерде әкім болып жүрген осы мәселе көтерген еді. Толығырақ 20:00-мен Нар Ньюста айтамыз. Қазақтың бір сөзі бар, қасып отырып қанатып алдым деген. Бізде жоспарланған бірнеше жобалар бар, осында білесіздер сіздер. Өкінішке орай, әртүрлі себептермен әлі іске аспай.
Оңтүстікте жер дауы әлі де ушығып тұр. Бірнеше жыл бұрын заңды сатып алған жер телімдерінің бүгінде жаңа елері пайда болған. Айдың күннің аманда баспанасынан айырылудың алдында тұрған азаматтар күлі отбасы мүшелерімен билік партиясынан көмек сұрап келді. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының ұйымдастырумен өткен қоғамдық қабылдауды жер қатынастары, жұмыспен қамту, отбасы балалар және жастар істері жөніндегі басқармалары өткерді. Мешет етпеңіз сіз маған, мешет етпеңіз. Мен айтам, интервью барлық газетке берем қазір. Тіл кесілмейді, бас кесіледі. Ашу мен ызаға болыққан қала тұрғыны Сырға Тажыбаева, бес баланың анасы. 80 жасты алқымдаға жейдің айтуынша үйінің алдын бәз біреулер сатып алып, үйінің қақпасының алдына тас түсіріп қоршап қойған. Жерге қатысты барлық құжаттарым түгел бола тұра, қоршауда қалып, көшеге еркін кіріп шығудан қалғанын айтып, 11 жылдан бері осы мәселесін шеше алмай келеді. Әділдік іздеген азаматшаның мәселесінен облыс әкімі Жансейіт Түймебаев та хабардар. Алайда оң нәтиже шығар емес. Барлық құжат тарым түгел бар. Заң мен жағында, бірақ сот, обыл сот жаңағы сатып алған азаматтың жағына көшіріп беріп отыр заңды. Сонда заңымыз, ата заңымыз қайда? Агар машине кіре алмаса, мұн ерден кіре алмайды мұнадан. Сетті мен қоршағаннан басқа 4 метр тасты трактормен әкеп қойып қойған. Барата машылмайды. Бір жағдай болатын болса, машине кіре алмайды ой ерді. Не болады? Ол ерді жаса батқан жас балдары, немерелерім бар менің тұры батқан. А не болады сонда? А? Туралық, әділдік қайда? Жер дауымен Ордабасы ауданы Арыстанды елді мекенінің тұрғыны Махаш Баймұхамбет те келіп отыр. 31 гектар жерде ағайынды 6 отбасы тату тәтті тұрып келген. Жердің құжаттарын рәсімдеп беремін деген жер қатынастар бөлімінің қызметкеріне сенгендіктен қолхатсыз жерінің мемлекеттік актісін беріп қойған. Сенген адамы жер иесінің келісімінсіз бөгде азаматқа сатып жібергенін кейін біліп сан соғып қалған. Біздің документтеріміз мүлкі қолымызда тұр, шешіміз бар. Баяғаны кооперация басқамыз, оның қосақшысы бар. А бұлар жаңа жерде бізді адам орнына өлместен алты семьямыздың жерін бір ақ адамға беріп жіберіп отыр. Осы бір гектарды. Қандай шешім қабылдағанда жер инспекторының бастығы Марат дейтін кісі ертең көмектесем деді, пәлде күні келіңіздер деді, арыз жазыңыздар деді. Соғысының атынан. Қай жерге арыз жазасыздар? Жоқ, жаңа неге? Жер инспекторының атынан арыз жазамыз. Сол көмек сол болып барайды. Енді әзір енді үміттеніп отырмыз. Бірақ енді 100% жаңа жерде көңіліміз сол батқан жоқ. Түйткілді мәселелерін арқалай келген тұрғындардың базынасын сала мамандары әлі зерделеп, зерттеу керектігін тілге тиек етті. Алайда Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары айтылған мәселелерінің шешімін табуға атсалысатынын жеткізді. Өздеріңізге мәлім, осы облыс әкімі Жансейіт Қансейітұлы Түймебаевтың тапсырмасы менен халықтардың барлығына мұң мұқтажын осы жаңағы Нұр Отанның айналасында шешілсін деген тікелей тапсырма алғанбыз. Ол жөнінде республикалық прокуратура менен бірігіп осында жаңағы құқық қорғау органдарының орталығы құрылған. Сол себепті де мында қазір осындай бір жаңағы талқылау болмаса халықтың мұң мұқтажын шешіліп жатқан жағдай бар. Дәл қазір мысалға 159 адам өткенде мысалға келген өткен аптада, бүгін мысалы сол бір аптаның ішінде біздің өзімізде 140 адам келіп отыр. Бізде адам саны өте көп, өйткені бізде келімші адамға біз еш уақытта есікті жаппаймыз. Сол себепті де қашан қай уақытта кім келемін десе де есік ашық екенін білмейміз. Шешім табылмады ма енді? Әже шешім табылмай жатқан нәрсе жоқ деп айтсам ұят болатын шығар. Шешім табылатын нәрсе жоқ деп айтатыным, мынау сот процестері менен тергеу процестерінің арасында біз қатыса алмаймыз, құқымыз жоқ. Қалғанының барлығы рет-ретімен шешіліп жатыр. Түрлі мәселелерін айтып, құзырлы орган мекемелерінің табалдырығын тоздырған азаматтардың соңғы жүгінер жері Нұр Отан партиясы. Билік партиясына сенім артқан тұрғындардың талап тілектерінің оңды шешілуі тек уақыт еншісінде. Сәулет, құрылыс, бақылау, энергетика, мемлекеттік сатып алу, қаржы саласына қатысты мәселеңіз болса, келесі қоғамдық қабылдау 8 ақпан күні өтетін болады. Мадина Баймахамбетова, Дильшат Адашев, Нар Ньюс.
Осы аптадағы айшықты деген ақпараттар легі осылар болатын. Келер аптадан күтер жағымды жаңалықтарымыз көп болғай. Аман сау болыңыздар.